Спасибо большое, Алмаз. Уважаемые телезрители и гости студии, добро пожаловать на пресс-конференцию СТК. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңына қош келдіңіздер. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, алаңымыздың қонақтары, еліміздің елдігін танытатын өңірлердің тыныс-тіршілігін жан-жақты көрсету мақсатында облыс әкімдерінің орталық коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихаттары кезегін әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі кезек Ақтөбе облысына келіп отыр. Алаңымыздың құрметті қонағы Ақтөбе облысының әкімі Сапарбаев Бердібек Машбекұлы. Өңірде елбасының жолдауының іске асырылу барысы және ағымдағы жылдың әлеуметтік-экономикалық даму қорытындыларымен бөлісіп кететін болады. Баяндама соңында құрметті журналистер сұрақтарыңызды қабылданады. Ендеше Бердібек Машбекұлы, алаңымызға қош келдіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Добрый вечер, уважаемые работники средств массовой информации. Ақтөбе өңірінде қазіргі таңда саяси қоғамдық жағдай тұрақты. Жергілікті билік халықтың алдында өзінің барлық әлеуметтік міндеттемелерін толығыменен орындап отыр. Мемлекет басшысының берген тапсырмасы қазіргі таңда толығыменен орындалуда. Ең негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер барлығы былтырғы жылменен салыстырғанда жоғары. Біз үшін енді ең үлкен енді өндіріс. Мына кестеден сіздер көріп отырсыздар. Осы 10 айда бізде 1,5 триллион теңгенің өндіріс өнімдері шығарылды. Өңірдің экономикасына 376 миллиард қаржы келді. Ауыл шаруашылығында 193 миллиард теңгеге өнім шығарылды. Құрылыста 133 миллиард теңгеге. Тұрғын үй салу қазіргі таңда 600 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Біздің енді болжамымыз бойынша жылдың аяғына дейін бұл көрсеткішті ең кем дегенде 900 мыңға жеткіземіз. Бөлшек сауда қазір 500 миллион тауарлар сатылды. Бағаға келетін болсақ, ол енді 103.4%, жұмыссыздық 4.7%, бюджеттің орындалуы 112%, яғни барлық шоғырланған бюджетке 400 миллиардтан астам қаржы түсті. Қаржының игерілуі 99.4%. Осының барлығы өткен 10 айда облыстың экономикасының даму қарқынын 5%-ға жеткізді. Қазір енді тапсырмаға сәйкес мына төмен жалақы алатын тұрғындардың қазір барлығын біз талдау жасадық. Біздің жобамыз бойынша ең кем дегенде 77 мың адамның жалақысы келер жылдың қаңтарынан бастап өсу керек. Жалпы бұл жалақы өсу жөнінде біздің барлық мынау кәсіпорындарменен келісіміміз, меморандумымыз бар. Жылда жалақы ең кем дегенде 5-10%-ға өсіп тұрады. Енді өнеркәсіптің қазіргі бір үлкен елбасының берген тапсырмасы ол мынау кәсіпорындарды жаңғырту. Біздің жобамыз бойынша биылғы жылы ең кем дегенде біз 55 кәсіпорынды құны 85 миллиард теңге тұратын жаңғыртып, жаңа технологияларды, инновацияларды енгізуіміз керек. Ең үлкен мәселенің біреуі мынау өңдеу арқылы шығарылатын өнімдердің көлемін көбейту. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Былтырғы жылменен салыстырғанда 80%-ға жоғары. Біз үшін инвестицияны негізінен жеке инвестицияларды, яғни бюджеттен тыс инвестицияны біз көбейтуіміз керек. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, 85% инвестиция ол бюджеттен тыс қаржылар болып есептелінеді. Биылғы жылы құны 56 миллиард теңге болатын 15 жоба іске қосылу керек. Оның барлығы өздерінің кезегіне қарай жүргізіліп жатыр. Ауыл шаруашылығы жөнінде де ең үлкен біз үшін міндет ол ауыл шаруашылығы саласындағы еңбек өнімділігін көбейту. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, егер былтырғы жылы бір қызметкерге 705 мың теңге болатын болса, биылғы жылы ол көрсеткіш 1 миллион 200 мың теңгеге жетті. Біз енді негізінен мынау суармалы жерлерді көбейтуіміз керек, асыл тұқымды малдарды көбейтуіміз керек. Өздеріңіз енді жақсы білесіздер, елбасының жолдауында биылғы ауыл алтын бесік деген тапсырма берілген.
осы тапсырманы орындау мақсатында біз енді үлкен барлық елді мекендерге сол елден шыққан кәсіпкерлерді, шаруа қожалықтарының басшыларын бекіттік. Қазіргі таңда осындай 324 жоба ауыл қолға алынып жатыр. Біздің енді жоспарымыз бойынша ең кем дегенде сол ауылдарды көркейтуге, сол жердегі әлеуметтік мәселелерді шешуге, спорт алаңдарын, парктерді салуға сол кәсіпкерлердің есебінен ең кем дегенде 2,6 миллиард теңге жұмсалады. Біз ертең осы жөнінде үлкен бір жиын өткіземіз. Сонда осы кәсіпкерлердің барлығыменен біз меморандумға қол қойып, жаңа жылдан бастап осы жоба жүзеге аса бастайды. Біздің биылғы жылғы жұмысымыздың бір негізгілерінің біреуі ол мынау кәсіпкерліктерді қолдау, оларға кедергіні азайту. Соның нәтижесі деп айтуға болады, мынау биыл осы 10 айдағы өндірілген өнім былтырғыменен салыстырғанда 31%-ға көбейді. Ондағы жұмыс істейтін кісілердің де саны былтырғыменен салыстырғанда 10 мың адамға жуық көбейді. Осының барлығы мемлекеттің кәсіпкерлерді қолдауының нәтижесі деп. Енді салынып жатқан ғимараттарды мына жерде көріп отырсыздар. Бұның ішінде ғана екі қонақ үй келесі жылы бітеді. Анау аквапарк пен анау юртопарк қазір енді қолданысқа берілді. Жақында ғана мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесте барлық мемлекеттік органдарға мынау тарифті азайту жөнінен тапсырма берді. Біз қазір сол жергілікті департамент, прокуратура органдарымен бірігіп жұмыс жасап, мынау газға, жарыққа, жылуға, ыстық суға, суық суға тарифті 12%-ға дейін төмендетеміз. Электр жарығы қазір осы 1 қарашадан бастап төмендеді. Дәл осындай жұмыс мынау көмір тасу жөнінде де, бұл жерде де сіздер жақсы білесіздер, арасында алып сатарлар көп. Қазір енді мынау өкіметтің көмегіменен сол алып сатарларды азайтып, көмірдің бағасын ең кем дегенде 2000-3000 теңгеге тоннасын азайттырамыз. Біздің енді Ақтөбе өңірі, сіздер жақсы білесіздер, өзінің мынау географиялық жағынан Еуропа менен Азияның арасында тұр. Біз үшін ең үлкен мәселе ол әрине жол. Сіздер білесіздер, мынау Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы осы Ақтөбе арқылы өтеді. Біз қазір енді мынау үкіметтің көмегіменен Ақтөбе, Атырау, Астрахан жолын құрылысы басталды. Келесі жылы бұйыртса 30 шақырым қалды. Ақтөбе менен Орскінің арасындағы да жолды біз бітіреміз. Одан кейінгі мынау өзіміздің аудан арасындағы жолдарды, мынау көрсетіп тұрған жолдар, олар да ендігі жылы толығыменен бітеді. Жалпы осы биылғы жылы жолдарды жөндеу үшін барлық бюджеттен өздеріңіз көріп отқандай 37 миллиард теңге қаржы бөлінді. Ең кем дегенде 500 шақырым жолды біз жөндеуіміз керек. Бұл үшін біз енді жаңа технологияларды пайдаланып отырмыз. Ондағы мақсатымыз бірінші сапасын жоғарылату, екінші тезірек жолдарды жөндеу. Мемлекет басшысының берген тапсырмаларының біреуі ол мынау мемлекеттік жекеменшіктік әріптестікті кәсіпкерліктің әлеуметтік жауапкершілігін арттыру жөнінен. Сіздер енді баспасөзден жақсы білесіздер, өздеріңіз жазып жүрсіздер. Біз енді осы соңғы үш жылда осы салада енді жұмыс жасап жатырмыз. Былтыр мысалы бюджеттен тыс 29 миллиард теңге жұмсалса, биыл ол 32 миллиардқа дейін көбейеді. Біз енді негізінен әлеуметтік салалар, оның ішінде денсаулық, спорт, мәдениет, білім салалары қандай құрылыстар салынғанын, салынып жатқанын мына жерден көріп тұрсыздар. Оның барлығы сол біздің кәсіпкерлердің қаржысына салынған ғимараттар. Келесі бір мәселе ол мынау цифрландыру бағдарламасын жүзеге асыру жөнінен. Бұл жөнінен біз қазір мынау СНПСИ Ақтөбе мұнайгаз компаниясының қаржысының есебінен құны 2 миллиард тұратын мынау IT орталығын салып жатырмыз. Ең бірінші біздің жастарымыз үшін келесі слайд. Ол енді келесі жылы іске қосылады. Одан кейінгі бір мәселе мынау геопортал. Яғни мынау кәсіпкер интернет арқылы шығып, қай жерде қандай бос жер бар, ол жерде барлық коммуникация бар ма жоқ па, сол арқылы сол жерді алып өзінің кәсібін ашу. Мынау 80%-на білім саласындағы ең үлкен мәселелердің біреуі мынау интернеттің жылдамдығы. Қазір соның енді мынау Қазтелекоммен бірге біз оны көбейттік. Ол жұмыс енді ары қарай өзінің жалғасын табады. Компьютерлерді толық
ауыстырдық. Дәл осындай жұмыс басқа да, әсіресе мынау денсаулық сақтау саласында да жүріп жатыр. Енді білім саласындағы енді ең үлкен жұмыстардың біреуі ол мына біздің балдарымызға қазіргі заманның талабына сай білім, тәрбие беру. Бірде бір бала қараусыз, көмексіз, қолдаусыз қалмау керек. Осы бағытта біз биылғы жылда бақытты болашақ деп атадық. Оның өзінің 8 бағыты бар. Жетім балдар, жарымжан балдар, барлық балдарға жағдай жасау. Сол үшін біз 4 миллиард бюджеттен қаржы бөлдік. Оған қосымша біздің кәсіпкерлердің берген қаржысы бар. Жалпы осы акциямен осы өткен 10 айдың ішінде ғана 120 мың бала қамтылды. Көптеген енді іс-шаралар өткізілді. Ең негізгісі, біріншіден сол өзіміздің өңірді балдарға аралатып көрсету, одан кейін екіншісі Қазақстанның басқа жерлерін, одан кейін басқа мемлекеттерге. Балабақша, біз биыл 36 балабақша аштық. Қазіргі таңда балабақша менен балдарды қамтамасыз ету 98%. Барлық аудандарда бұл мәселе шешілді. Енді қалғаны Ақтөбе қаласы, оны бұйырса келесі жылы 100% толығыменен шешеміз. Қазіргі таңда 26 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның 15-і биыл бітті. Ендігі жылы бізде барлық мынау 3 ауысымда, одан кейін мынау материалдық техникалық базасы нашар мектептер толығыменен жойылады. Біздің енді бір үлкен жаңалықтарымыздың біреуі ол мынау әсем балалар лагерін салғанымыз. Ондағы мынау балалар жыл бойы сол жерде оқиды. Баяғыда естеріңізде болса, Совет үкіметінің кезінде артек деген болған. Яғни біздің мақсатымыз Ақтөбенің әрбір баласы жақсы оқу керек, өзінің алдына мақсат қою керек. Егер мен жақсы оқысам, олимпиадаларға қатыссам, сонда сол жаңағы әсем орталығына барып демалам деп. Ол жерде сабақ 3 тілде жүреді. Ол жерде оқитын мұғалімдердің, сабақ беретін мұғалімдерді біз арнайы таңдап аламыз. Олардың жалақылары басқа мектептің мұғалімдерімен салыстырғанда 15-20% жоғары болып, мынау өздеріңіз енді көріп отырсыз қалай екендігін. Тағы бір жаңалығымыз ол мынау жарымжан балдарға жазда демалатын демалу орталығын ашу. Біз бірінші рет аштық. Оларға да енді өздерінің денсаулықтарына қарай барлық жағдай жасалған. Бұл лагерде енді әрдайым жұмыс істейтін болады. Одан кейінгі біріне мынау балабақша, ол дана жарымжан балдарға арналған балабақша. Қазір 180 баланы қабылдап жатыр. Ары қарай бір сөзбен айтқан кезде мынау мүмкіншілігі шектеулі балдар да денсаулығы толық балдар сияқты барлық мүмкіндікті пайдалану керек. Біз енді өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы келесі жылды жастар жылы деп жариялады. Біздің енді мақсатымыз осы жастарға жағдай жасау. Қазіргі заманның талабына сай білім, тәрбие, мәдениет, спортпен айналысуға мүмкіндік жасау. Қазір енді біз осы жақында жас барыс деген үлкен форум өткіздік. Сонда жастардан көп деген ұсыныстар түсті. Соның біреуі мына өз жалпы Ақтөбеде мына волонтерлар қозғалысы өте жақсы дамыған. Біздің енді мақсатымыз сол жастарды пайдалану. Жастар мынау жарымжан кісілерге, қарт кісілерге, көп балалы жанұяларына көмектесу. Соларды біз әрқайсын бөліп қоямыз. Одан кейінгі бір мақсатымыз мынау жасыл ел бағдарламасы, ол тек қана 3 ай жұмыс істейді. Ал біздің Ақтөбеде былтырдан бастап 12 ай жұмыс жасайды. Өздеріңіз енді жақсы білесіздер, көп жастар сабақтан бос кезінде жұмыс істегілер келеді. Біздің енді мақсатымыз сол, одан бюджеттен арнайы қаржы бөлінеді. Біз енді жастарды мынау қаланы тазартуға, көгалдандыруға, басқа жағына толығыменен пайдалануымыз керек. Денсаулық сақтау саласындағы ең үлкен біздің көрсеткішіміз ол адамның өмір сүру уақытын көбейту. Өздеріңіздің жерде көріп отырсыздар, қазір 73.4 ай. Бұл енді біздің ойымызша жақсы көрсеткіш деп есептейміз. Одан кейін әрине адамның өлімін, оның ішінде әсіресе ана мен баланың өлімін азайту, ол жөнінде де қандай нәтижелер бар екені көрініп тұр. Біз енді қазір осы мынау мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде көптеген осы медициналық объекттерді салып жатырмыз. Соның ішіндегі ең үлкен біреуі чекап центр. Вы все знаете хорошо, самое главное для человека это диагноз, правильное установление. И вот мы совместно южнокорейцами строим, в следующем году мы его сдадим. И строим ПЭТ,
позитронно-эмиссионный томограф, для детей строим онкогематологию, ну и так далее. Одним словом, мы в прошлом году с Министерством здравоохранения подписали соглашение о создании медицинского кластера на базе Актюбинского медицинского университета и других медицинских учреждений. Сейчас мы со многими партнерами из иностранных государств работаем. Кадры есть. Надеемся, что мы выполним поручение президента по отношению развития медицинского туризма, сокращения отток казахстанцев за рубежи и соседней страны. Өзін-өзін қамту жұмысында санын қазір енді азайтып келатырмыз, ол жұмыс арғарай жалғасын табады. Енді мынау 5 әлеуметтік бастама жөнінен, бұл жөнінен енді нәтижелері бар. Қазір мынау көріп отырсыздар, 153 арыз мақұлданды, құны 1 миллиард 300 миллион тұратын. Оның үстіне біз қосымша өзімізге міндеттеме алдық, мынау 20%-ды 10%-ға дейін төмендету, соның 10%-ын біз өзіміздің жергілікті бюджеттен береміз. Әсіресе мынау жастарға бұл енді бір үлкен өзінің көмегін тигізеді деп. Ал енді мынау жатақхана салу, грантты көбейту жөнінен де мына жерден көріп отырсыздар, қаншаға көбейген, қанша жатақхана салынатын. Шағын несиені мынау көбейту жөнінде, бұл жөнінде енді біз 5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Ол енді осы жылдың аяғында дейін толығымен игеріледі, ол да кәсіпкерлерге үлкен көмек болады. Газ бенен қамтамасыз ету бізде 88%, ол жөнінде ешқандай мәселе жоқ. Соңғы мәселенің біреуі сіздердің назарларыңызға, енді сіздер білесіздер, мынау бас прокуратурамен бірге 2016 жылдан бастап халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін біз 7 акция өткіздік. Бұменен 500 мыңнан астам біз енді халықты қамтадық. Негізгі мақсат тәртіпті сақтау, заңды бұзуға жол бермеу. Ең негізгісі ақтөбеліктер тиіш ұйықтап, қорықпай, үрейленбей жұмыстарына бару керек, балдары мектепке бару керек. Жалпы бір сөзбен айтқан кезде біз енді жылды осы 5%-менен аяқтаймыз ба деген ойымыз бар. Оған енді барлық мүмкіндік бар. Арнайы құрылған жұмысшы тобы жұмыс істеп жатыр. Менің сіздерге айтайын дегенім осы. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Бердібек Машбекұлы. Құрметті әріптестер, енді сұрақтарға көшетін боламыз. Ортком Динара Доспан. Мен сұрағым, осы Ақтөбеде бірқатар қызметкерлердің жалақысы уақытылы берілмей жатқандығы туралы ақпарат тарауда. Осыған байланысты мұғалімдер, тәрбиешілер мен мұнай компанияларының қызметкерлері журналистерге хабарласып жатыр. Осы мәселеге байланысты не айтасыз? Сұрағыңыз өте дұрыс. Біз бұл сұрақты әрдайым бақылауда ұстаймыз. Өйткен себебі біз үшін ең негізгі міндет жалақы уақытысында берілу керек. Қазіргі таңда Ақтөбеде ол өңірінде жалақыдан қарыз жоқ. 67 миллион қарыз бар. Ол мынау банкроттағы жүрген кәсіпорындар мен шаруашылықтар. Арнайы құрылған жұмысшы тобы бар. 3 шақты комиссия бар. Қазір оларменен біз жұмыс істеп жатырмыз. Дүниелерін сатып, жаңағы жалақы қарыздан құтылу жөнінен. Балабақша мектептерде, балабақшада өткенде болған. Қазір енді балабақшаның қызметкерлері мына қазан айының жалақысын толығымен алды. Қазір осы қараша айының жалақысы оларға төленіп жатыр. Ешқандай мәселе болмайды. Бердібек Машбекұлы, бізде әлеуметтік желілерден де сұрақтар келіп түсіп жатыр. Соның бірін оқысақ. В ноябре подняли стоимость проезда с 55 до 80 тенге. Имеются вопросы на работу общественного транспорта. Какие меры принимаются для улучшения качества госуслуг? Ну, для вашего сведения могу сказать, что в Ахтубе самая была низкая цена на транспорт. У нас было 55 тенге. Нам не хватает самых главных автобусов. Ну, некоторые из вас, кто был в Ахтубе, знаете, какие автобусы. И вот последние 2 года мы начали менять эти автобусы, купили 100 автобусов. Транспортом обеспечивали 2 предприятия – автобусный парк и ПТП. Проблема есть вот по ПТП.
мы их обязали, чтобы они купили автобус. Сейчас они купили 30 автобусов, но все равно ежедневно примерно на маршрут выходит 75-80% автобусов от общей потребности. Мы вот с 1 сентября тариф подняли до 80 тенге и обязали две эти автопредприятия, чтобы они, во-первых, еще дополнительно купили автобусы, второе, внедрили электронное билетирование, третье, самое главное, это дисциплина водителей, потому что вы правы, жители жалуются в основном на дисциплину водителей, на опоздание водителей. Мы сейчас создали центральное диспетчерское управление, где все автобусы контролируются, где, куда поехали, во сколько должны были приехать, во сколько приехали. И если есть нарушения, то их наказывает штрафом и так далее. Этот вопрос в нашем контроле. Я думаю, что в следующем году по отношению обеспечения новыми автобусами мы решим. Спасибо большое. Следующий вопрос, пожалуйста. «Казахстанская правда», Александр Власова. В СМИ жители поселка Жанутан недавно жаловались на неприятный запах, который распространяется, по их словам, якобы с близлежащего завода у полигона нефтяных отходов. Поэтому хотелось бы узнать в целом, как решаются вопросы улучшения экологической ситуации в регионе. Я понял, Александр, спасибо. Для нас один из самых главных вопросов – это вопрос, конечно, экологии. Вопрос экологии, вопрос чистоты атмосферы, воздуха и так далее. Мы эту проблему хорошо знаем. Этот полигон твердых отходов находится от населенного пункта в расстоянии 7 километров. Сейчас там устанавливается новая установка для того, чтобы перерабатывать эти отходы. Что касается нефтяных отходов, сейчас крупные наши нефтяные компании, как «Ахтубе-Мунайгаз», «Казахойл Ахтубе», они также устанавливают вот такие установки. Но самое главное, мы завершаем строительство нового газоперерабатывающего завода стоимостью 33 миллиарда тенге, мощностью переработки в год 350 миллионов кубометров газа. Сейчас газ сжигается на воздух. Строительство завершается, наверное, в декабре будет введен в эксплуатацию. Это тоже даст свои дополнительные плоды для того, чтобы улучшить экологическую обстановку в целом области. Благодарю. А если взять статистические данные, выбросы, если сравнить с прошлым годом, намного снизилось. Есть специально действующая рабочая группа из числа работников правоохранительных органов, акимата, департаментов экологии, которые на основании тех датчиков, тех контрольных пунктов регулярно проверяют норму выбросов воздуха. Благодарю. Следующий вопрос, пожалуйста. Бирбек Машбекулы, жақында әйгілі футболшы Самат Смахов Ақтөбе футбол клубын сатып алған жөнінде айтты. Осыған байланысты футбол клубының осы жеке меншікке өтуіне байланысты ойыңызды білдірсеңіз, тиімді, тиімсіз жақтарын. Рахмет. Өте дұрыс сұрақ. Кейінгі кезде баспасөзде көп әңгіме болып жүрген. Енді менің ойымша көп әңгіме болатыны, мынау Қазақстандағы ең жанкүйерлері көп футбол командасы ол Ақтөбе командасы сондықтан. Ал енді оның сенімдік басқаруға берілуі себебі біріншіден сіздер білесіз, ол тек қана Ақтөбеде емес, барлық Қазақстанда футбол клубтары жекешелендіру керек. Қазір ол негізінен бітті, осы жылы біту керек. Ал біздің Ақтөбе футбол клубын біз енді үш рет конкурс жарияладық. Осы үшінші конкурста Самат Смаков жеңіп алды. 7 жыл сенімдік басқаруға алды. Құны 110 миллион теңге. Сол кезде ол соны төлеп біту керек. Ең негізгісі футбол клубтың негізгі бағыты, яғни футболмен ол айланысу керек. Одан кейін енді Смаков ол жақсы футболист. Футболшы, ол білет көп, сырттан жаңа мынау футболдың біз әдістерін, оқуларын, тәжірибелерін алып келіп, өзімізге енгізуіміз керек.
екіншіден біз футбол академиясын құрдық. Яғни анау кішкентай баладан бастап, барлық елді мекендерде, ауданның орталықтарында біздің үлкен жаңағы кәсіпқой командаға дейін барлығы бір неде системада болу керек. Сол арқылы біз на Ақтөбенің футболын дамытамыз. Біздің ең негізгі мақсатымыз өзіміздің жергілікті жастарды тәрбиелеп, ойнату арқылы Ақтөбенің футболын арман қарай дамыту. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Қазақстан телеарнасы, Дулат Абибуллаев. Бүгін президент азаматтық форумда мынау қарттар үйіне байланысты, жетімдер үйіне байланысты мәселе көтерді. Оларды жабу керек, азайту керек деген. Осы ретте биыл жазда Алға ауданында жетімдер үйі жабылғанын білеміз. Жалпы осы жұмыста өзгелерге үлгі болатындай, осы туралы өзіңіздің ойыңыз, қалай жаптыңыздар, қалай осы процесс жүрді, сол туралы айтып берсеңіз. Өте жақсы сұрақ, Дулат, қойғаныңыз. Біздің мемлекет басшысының ең негізгі мақсаты, арманы Қазақстанда мүмкіндігінше жетімдер болмау керек. Әрбір баланың, егер енді олай өзінің әке шешесі болмаса, басқа біреу оған әке шеше болу керек, қамқорлыққа алу керек. Енді мынау жағдайымыздың жақсаруына байланысты, еліміздің экономикасының дамуының байланысты деп айтуға болады. Жылдан жылға жетім балалардың саны азайып келеді. Жаңа өзіңіз айтқан біздің Алға ауданындағы жетім балалар үйінде осыдан 3 жыл бұрын 400-дей бала болған. Қазір енді 11 ақ бала қалды. Біз ол балалар үйін жаптық, жетім балалар үйін. 11 баланы Ақтөбе қаласына әкеліп орналастырдық. Ендігі арғарай мақсатымыз сол, бізде өзі мынау мейірім деген акция жүреді. Ол акцияның мақсаты сол жетім балаларды бір-бір демеушіге бекіту. 3 шақты келісім шартқа тұрады. Бала, жаңағы демеушісі, одан кейін жаңағы Жилстройбанк. Жилстройбанктан балаға счет ашылады. Сөйтіп, сол балаға, сол жаңағы қамқоршысы, болмаса демеуші дейік, өзінің мүмкіндігіне қарай жылына ақша салады. Негізінен менен бастап барлық мемлекеттік қызметкерлер солай бекітілген, басқалары да. Оған енді қазір мен бағана айтып кеттім ғой, анау мүмкіндігі шектеулі балаларға лагерь аштық деп, сол лагерді сол бұрынғы жетім балалардың лагерінің базасында аштық. Келесі бір мәселе осыдан бір жарым жыл бұрын мына кім Сәби деген қор бар, Кеңес Ракишевтің семьясының құрылған, солар 1 миллиард 300 миллионға осы балдар үшін, жетім балдар үшін онау мектепті, одан кейін жоғарғы, болмаса арнаулы оқу орнын бітіргендерге 18 жас пенен 29 жастың арасына соған 111 бала тұратын 4 корпусы бар үлкен бір орталық салып берді. Қазір сол жерде 110 бала тәрбиеленіп жатыр. Олар сол жерде оқиды, кейбіреуі жұмыс істейді. Но бірақ сол 29 жасқа дейін олар ақша жинау керек өздерінің счеттарына, сөйтіп одан кейін пәтер алу керек, содан кейін ары қарай шығады. Жалпы енді біздің енді мақсатымыз жетім балалар үйі болмау керек, қарттар үйде. Енді бұл жерде бүгін мемлекет басшысы өте дұрыс айтты. Біріншіден бағана айтып кеттім ғой, біздің жастар, волонтерларды біз пайдалануымыз керек. Мүмкін осы жерде кәсіпкерлерді пайдалануымыз керек. Жалпы әсіресе біздің ұлт үшін ұят, жат. Бірақ енді өкінішке орай кейінгі кезде кейбір азаматтар өздерінің әке шешелерін сондай үйлерге апарып тастап жатыр. Біз олармен жұмыс істеуіміз керек, оларға айтуымыз керек. Әке шешем біз не үшін дүниеге алып келеді, не үшін бізді тәрбиелейді? Біздің міндетіміз, борышымыз өмір бақи әке шешемізге жағдай жасау, олар қалған өмірлерін жақсы сүру керек. Сондықтан өте дұрыс сұрақ, жетім балалар менен қарттар үйін азайтуға, оларға демеушілерді тартуға жұмыс жасауымыз керек арқылы.
Рахмет, Бердібек Машбекұлы. Құрметті әріптестер, Бердібек Машбекұлының ақпараттық есебін қорытындылай келе, біз Ақтөбе облысы экономиканың қарқынды өсуін 5% деңгейде қамтамасыз еткенін білдік. Аймақ жұмыс істеп тұрған кәсіпорындарды табысты жаңғыртып, жаңа өндірістерді енгізуде. Соның ішінде алтын өңдеу фабрикасы, газ өңдеу кешені, керамикалық плиткалар мен құрылыс материалдарын өндіруге арналған зауыт салу бойынша жобалар жүзеге асырылды. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында алғаш рет пантамен емдейтін марал өсіру фермасы, көкөніс пен құлпынай өсіруге арналған жылыжай кешені, африкалық сом өсіру шаруашылығы ашылды. Заманауи ақылды технологиялар енгізіліп, азық-түлік қауіпсіздігі іске асырылды. Сондай-ақ жаңа медициналық, спорттық және мәдени нысандар белсенді түрде салынды. Мемлекеттік бағдарламаның сәтті жүзеге асыруына байланысты шамамен 900 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарда бар екен. Айта кету керек, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес халықтың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын жақсартуға ерекше назар аударылып отыр. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап 77 мыңнан астам ақтөбелік тұрғындардың ең төменгі жалақысы көбейтіледі. Бердібек Машбекұлы, сіз басқарып отырған саладағы жұмыстың сапасы мен ауқымына тағы да көзіміз жетті. Сізге және барлық облыс тұрғындарына мемлекет басшысының жолдауының негізгі басымдықтары бойынша міндеттерді орындауда толағай табыс тілейміз. Үлкен рахмет. Құрметті әріптестер, осымен біздің баспасөз конференциямыз аяқталды. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Уважаемые коллеги, на этом мы завершаем нашу работу. До свидания, до новых встреч.